Ақтау қаласының тұрғыны Абілқас Бесінбаев тереңдікте бұрғылап жұмыс істейтін әмбебап қондырғы ойлап тапты. Өнертапқыш құрастырып шығарған техника күн және желдің күшімен жұмыс істейді. Оның айтуынша, бұл үнемді, экологияға еш зиянсыз әрі сенімді құрал. Сондай-ақ жасыл экономика стандарттарына сай. Авторлық туынды патенттелген, қазір тексеру сынау жұмыстар жүргізіліп жатыр. Келешекте бұл құрал Экспо 2017 көрмесінде таныстырылады. Мұнай өндіруге арналған станок қазір сынақтан өткізіліп жатыр. Қондырғы айтарлықтай нәтиже көрсетуде. Өнертапқыш Абілқас Бесінбаев бұрын мұнайшы болып жұмыс істеген. Ол бұл жобаға 30 жыл уақытын сарп етіпті. Көпшілік қойшы отбасынан шыққан жігіттің жоспарының жүзеге асатынына күмәнмен қараған. Оның идеясын технологиялық даму жөніндегі ұлттық агенттік қолдап 5 миллион теңге көлемінде грант бөлген. Тың туынды күн және желдің қуатымен жұмыс істейді. Бұл электр энергиясын 90% үнемдеп, өнімділікті 30%-ға еселеуге мүмкіндік береді. Мұнда екі негізгі технология қолданылады. Бірінші, дөңгілік бұранда пайдаланылады. Ол сенімді әрі өте төзімді. 10 жыл көлемінде шыдас береді. Оған тежегіш жүйесінің де керегі жоқ. 20 тоннадан астам жүкті ұстап тұралады. Екіншісі қарапайым түрлендіруші. Бұл мұнай өндірісіндегі технологиялық үдерісті басқарудың ең үнемді әрі ыңғайлы жүйесі. Қондырғының салмағы да жеңіл. Бар болғаны 3 тоннадай болады. Бұл қазіргі қолданыстағы станоктардан 4 есе кіші. Оның үстіне өзіндік құны шетелдік мамандар ұсынып отырған гидравликалық аппараттардан әлде қайда төмен. Өнертапқыштың ойындағысын жергілікті зауыттың қызметкерлері жүзеге асыруға қол ұшын берген. Машина строительный цехымыздың ішінде өзіміздің бөлінетін бөлімшелер бар, механикалық участкісі бар, металлоконструкция участкісі бар, слесарный участкісі бар. Соның бәрін жинал, өзіміз Абілқас ағамыздың проектімен, сызуларымен сол жобаны жұмысқа алып. Жақында қондырғының жұмысын іс жүзінде байқап көрмек. Ол үшін Қаражанбас кен орнынан бір ұңғыма бөлінген. Өнертапқыш жаңа қондырғының тиімділігіне және сынақтан сүрінбей өтетініне сенімді. Ал Экспо 2017 көрмесінде шетелдік инвесторлар таң қалдырамыз деп отыр. Қазірдің өзінде ресейлік мұнайшылар жобаға қызығушылық танытуда. Талғатбек Абдықожаев, Руслан Бақтыбекұлы, Тамара Степанова, Ақтау 24 KZ.